Оңтүстік Қазақстан облысындағы мыңға жуық отбасы алдағы жылдары баспаналы болуға толық мүмкіндік алды. Бүгін аймақ басшысы мен Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арасында ынтымақтастық жөнінде меморандумға қол қойылды. Келісім шарт негізінде Оңтүстік Қазақстан облысында 56 мың шаршы метр баспана қолданысқа берілетін болды. Тіпті қазірдің өзінде жаңа тұрғын үй құрылысы басталатын аумақ та белгіленген. Әлеуметтік маңызы бар құжатқа облыс басшысы Бейбіт Атамқұлов пен Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банк акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Айбатыр Жұмағұлов қол қойды. Атқарушы билік пен банк арасындағы тиімді ынтымақтастық Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге аспақ. 2016-2017 жылдары Қазақстан бойынша 691 мың шаршы метр тұрғын үй салуды мақсат етіп отырмыз. Ал жыл соңына дейін 207 мың шаршы метр үй аумағын қолданысқа беру жоспарда бар. Осы 207-нің 110 шаршы метрі тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшыларына несиелік тұрғын үй негізінде салынбақ. Ал қалған 97 мың шаршы метрі жергілікті атқарушы органдарда кезекте тұрған азаматтарға жалдамалы баспана ретінде беріледі. Айта кету керек, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшыларына жаңа пәтерлер әр шаршы метріне 140 мың теңгеге дейін шығады. Қол қойылған келісім негізінде Оңтүстік Қазақстан облысының мыңға жуық отбасы өз шаңырақтарының түтінін түтететін болады. Осының негізінде ақша айналымын қамтамасыз ете аламыз. Түскен қаржыны тағы да қолдануға болады. Яғни бюджет қаражатының бір теңгесін біз 10 жылда қайтарып аламыз. Және қайтарылмақшы аймақтарға байланысты ол 5 есеге дейін болуы мүмкін. Ауқымды құрылыстың аумағы бекітілген, тіпті қазірдің өзінде инженерлік құрылымдар тартылып жатыр. Тұрғын үйлерді салу жағын банк өз үйің атты дағдарысқа қарсы бағдарламасының арқасында жүзеге асырмақ. Алдағы 4 жылда Оңтүстік Қазақстан облысында жалпы аумағы 56 мың шаршы метр болатын баспана салынатын болады. Лимар Салих, Александр Ким, Ержан Сидазимов, Информбюро, Оңтүстік Қазақстан облысы.